Бүгін 7 мамыр отан қорғаушы күнне орай Баласағын орталық концерт залында мерекелік шара өтті. Салтанатты жиынға арнайы аймақ басшысы Ербол Қарашөкеев қатысып, отан қорғаушыларды мерекемен құттықтады. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Алдымен салтанатты жиында Қазақстан Республикасының мемлекеттік әнұраны орындалды. Содан соң шараға қатысқан облыс әкімі Ербол Қарашөкеев жұртшылықты тәуелсіз мемлекетіміздің айбынды мерекесі отан қорғаушылар күнімен құттықтап, қарулы күштер және әскери қызметшілерді елімізде су тасқыны салдарынан орын алған төтенше жағдайдың салдарын жоюға атсалысқан бірқатар азаматтарды марапаттады. Су басқан өңірлерде қазіргі қиын кезеңде әскерлер алдыңғы шепте жүріп қол ұшын созуда. Олардың қатарында өңіріміздің де әскери қызметкерлері де бар. Бейбіт күннің сарбаздары ел мен жер үшін қашанда қандай қиындыққа дейін дайын екендігін тағы да дәлелдеді. Халықтың ыстық ықыласына бөленді. Бұл ерен еңбектерін зор құрметпен қабылдап, ерекше алғысымды білдіргім келеді. Еліміздегі қандай жағдай, тіпті қай қиырында болмасын, ең алдымен әскери қызметшілердің жүруі көзсіз батырлық деу орынды баға. Тәуелсіздік жылдарында еліміздің қарулы күштері мемлекетіміздің тұрақтылығының аумақтық тұтастығы мен әскери қауіпсіздігінің кепілі болып келеді. Ал отан қорғаушылар туған өлкенің тыныштығын абыроймен күзетіп, жауапкершілік, әділдік, патриотизмнің жарқын үлгісін көрсетуде. Әскерилер бейбіт заманға лайық ерлік танытып, алдына қойылған барлық міндетті абыроймен атқаруда. Қазіргі таңда олардың көбі елімізде су тасқыны салдарынан орын алған төтенше жағдайға қарсы іс-шаралардың алдыңғы шебінде жүр. Әскери салада 26 жылдан артық қызметімді атқарамын. Мынау 7 мамыр қарулы күштер күніне орай осындай біз марапат алып жатырмыз. Облыс әкімінің атынан үлкен алғысымыз шексіз, рахмет. Салтанатты жиын Кенен Назарбаев атындағы Жамбыл облыстық филармониясы және оңтүстік өңірлік қолбасшылық әскерлері өнерпаздарының мерекелік концерттік бағдарламасына ұласты. Тахмина Тәліпжан, Әділжан Сайлаубеков, Әлімжан Ақпаев, 77 News.